Әрбір Қазақстан азаматы үшін туған жерінің түлеуіне үлес қосу перзенттік парыз. Халқымызда жақсының жақсылығын айт, нұры тасысын деген сөз бар. Елбасы жариялаған рухани жаңғыру бағдарламасы аясында туған жерге деген сүйіспеншілігін нақты қайырымдылық істермен дәлелдеуге құштар азаматтардың артып отырғаны қуантады. Осыған орай Оралдағы салтанат сарайында дәстүрлі «Жомарт жүрек 2019» байқауының қорытынды кезеңі өткізілді. Шарада шаһардың дамуы мен қоғамның әлеуметтік мәселелерін шешуге сүбелі үлес қосқан меценаттар марапатталды. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың рухани жаңғыру бағытындағы идеялары қоғамдық санаға жаңа серпін беріп, барша халықты осы идеяның аясында біріктіретін, тұтастай ұлтты ортақ мұратқа ұйыстыратын тұжырымға айналды. Жалпы ұлттық отансүйгіштік рухтың нағыз өзегіне айналған жобалардың бірі туған жер әлеуметтік идеологиялық бағдарламасы болып отыр. Әлеуметтік маңызы бар жобаларды қолдап және жалпы қаламызды дамытуға үлес қосып жүрген кәсіпкерлер мен қарапайым жаны жайсаң адамдарға арналған «Жомарт жүрек» атты дәстүрлі байқауы азаматтарға тың серпін беретін игілікті шараға айналды. Тәуелсіздігіміздің арқасында еліміздің экономикалық дамуының бір белгісі ретінде бұл біздің ортатап, яғни кәсіпкерлердің аяққа нықтыруы, олар мемлекеттен қолдау тауып кезінде қазір міне өздерінің еңбектерімен аяққа тұрып жатыр. Сол кісілер, сол адамдар, сол тұлғалар бүгін өзінің мүмкіндіктерін пайдаланып қоршаған азаматтарға, жерлестеріне, оралдықтарға қолдау көрсетіп жатыр. Міне бұл рухани жаңғырудың айқын белгісі. Бұл азаматтар өздерінің қайырымдылық бағдарламаларымен мектеп шәкірттеріне, әлеуметтік жағынан аз қамтылған отбасы балаларына спортты насихаттауға, тұрғын үймен қамтамасыз етуге қолдау танытып келеді. Жыл өткен сайын жомарт жүректі жандардың артып отырғандығы да қуантады. Марапатталғандардың қатарында өңірімізге аттары мәлім кәсіпкерлер Тимур Әмен, Тұрарбек Тілемісов, Валерий Крылов, Балзия Евнеева, Денис Барабаш, Қазына Молдашева, Лиана Тұрсынова, Роберт Ерменов сияқты тізімдермен жалғаса береді. Солардың бірі Сергей Патиченко. Құрылыс компаниясының басшысы әрдайым туған жердің гүлденуі мен өркендеуіне өз үлесін қосып жүрген ол қайырымы мол азамат ретінде танымал. Тек биылғы жылдың өзінде жалпы сомасы 3 миллион теңгенің қайырымдылық шарасын өткізген. Осы жомарттық үшін қала әкімдігі тарапынан марапатқа ие болды. Біздің компания жылма-жыл аз қамтылған отбасылар мен балаларына көмек беруден жалыққан емес. Біз бұны азаматтық парызымыз санаймыз. Осы аз ғана игілікті ісімізді елеп марапаттаған қала әкімдігіне алғысымыз шексіз. Марапатқа ие болғандардың арасында жеке кәсіп иесі Нұргүл Ашикова да мақтауға әбден лайық. Ол Орал қаласында алғашқылардың бірі болып, әлеуметтік бұрыс ашып, тұтынушыларға жеңілдетілген бағамен сатуды қолға алды. Басысы, жанұялық жағдайы қиын, 100 отбасына 2 миллион 500 мың теңгенің азық-түлік өнімдерін тегін таратты. Бұл игілікті ісі өзгелерге үлгі тұтарлық әрине. Өзіміздің Орал біздің дамуына бір құстай қосып отырған кесімізді ере ескеріп отырғандарға рахмет. Осы бірнеше жылдан бері кәсіпкерлікпен айналысып жатырғандығы уақытынан бері бар қолымыздан келгенше қаламыздың тұрғындарына, соның ішінде көпбалалы семьяларға бір жағдай кішкене төмендеу семьялық отбасыларына қарттар үйіне үлкен көмек көрсетіп, осы өзіміздің ұжымымыздың атынан қолымыздан келгенше көмек көрсетіп жатырған жағдайымыз бар. Соны ерен ескеріп қандай бір марапаттап жатқан өңіріміздің басшыларына, мемлекетімізге жалпы айтар алғысымыз көп. Марапаттауға қарапайым еңбек адамдары да ие болып, құрмет көрсетілді. Ел игілігі үшін әртүрлі деңгейдегі жұмыстары қашанда елене бермек. Салтанатты шара әсем әндермен жалғасып, жылы шырайлы пейілде аяқталды. Ұлықпан Елеу, Ербол Меңдіғалиев, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.